Құнанбайұлы. Өкінішті көп өмір кеткен өтіп. Өкінішті көп өмір кеткен өтіп. Өткіздік бір нәрсеге болмай жетіп. Ойшылдың мен де санды бірімін деп, талап ойсыз мақтанды қалдым күтіп. Үлгісіз жұртты үйретіп қалдық кейіп. Көп надандар өзіне тартар бейім. Арылмас әдет болды күлкі шүлдік, ыржаң қылжаң ит мінез дегендей. Тура тілді кісіні дейміз орыс, жиреніп жылмаңдақты демес бұрыс. Жылпыңдақтан айырылып сенісе алмай, адамдықты жоғалтар ақыр болыс. Сенімі жоқ серменде сырды бұзды. Анық таза көрмейміз досымызды. Қылт етпеге көңілдің кешуі жоқ, жүрегінде жатады өкпесізі. Дос асықтың болмайды бөтендігі. Қосылған босаспайды жүрек жігі. Біздің доспыз, асықпыз дегеніміз жалғандықтан жасалған көңіл жүгі. Сеніскен досымда жоқ асығымда. Ақыры өлең қылдым жасыдым да. Көрмеген көп дүние көл көрінді, кірлемеген көңілдің ашығында. Құдай берген бұл достық кәннің бірі, мұңдасқанда қалмайды көңіл кірі. Қолдан достық жасап ем болар болмас, ит мұрындай наданның жұртты бірі. Сол досты сая таппай іздейді жан, жоқтайды күңіреніп қозғалып қан. Жау жабылса бұзылмас жан көрмедім, артық жолдас таппадым татулықтан.